армысыздар, жету арнасында қортынды жаңалықтары, студияда Мадина Берқызы, сурды удармада Айгөл Жұмаш қызы. Бүгін көретіндеріңіз. Еріктілерге ерекше құрмет. Енді еңбегімен ерекшеленген еріктілер мемлекеттік наградаларға ұсынылады. Ал волонтерлік жұмыс еңбек өтілі болып есептеледі. Басты мақсаты да бірге жұмылып, халыққа қызмет ету. 8 жетім бала, 7 мүгедек, 15 көп балалы отбасы. Қапшағай қаласының 50 жылдық мерейтой қарсаңында тұрғын үй сертификаттары табысталды. Дені сау ұрпақ ұлт болашағы. Кеген ауданда спорттық сауықтыру кешені ашылды. Орталықта бір күнде 800-ге тарта бала жаттыға алады. Мен осындай спорт школа жаттығы жүргенде қатты қуанамын. Енді еңбегімен ерекшеленген волонтерлар мемлекеттік наградаларға ұсынылады. Ал волонтерлік жұмыс еңбек өтілі болып есептелмек. Мемлекет тарапынан осы салада жұмыс істейтін үкіметтік емес ұйымдарға қаржылай көмек беріледі. Оған үкіметтен бастап жергілікті әкімдіктер де жауапты. Осылайша еліміз еріктілерге жан-жақты қолдау көрсетпек. Бұл туралы президент Қасым-Жомарт Тоқаев волонтерлардың Біргеміз республикалық фронт офисінің ресми ашылуында айтты. Біргеміз бұл жастардың тек киіміндегі жазу емес. Олар енді білім, сабақтастық, үміт, саулық, қамқорлық пен таза әлем бағытында бірікпек. Бізге Алматы облысына тікелей берілген жеті бағыттардың бірі бұл Біргеміз таза әлем бағыты. Яғни бұл жерде көгалдандыру жұмыстары, абаттандыру жұмыстары да, жалпы осы облысымыздың көрікті жерлерінде тазалық жұмыстарын өткізу. Енді өзіміз білеміз, табиғаты әсем облыстардың біріміз. Сол жерде тазалықты сақтауға, экотуризмді дамытуға осындай көптеген жұмыстарды қолға алу жоспарланып отыр. Қазір елімізде 50 мың белсенді азамат бар, 200 волонтерлық ұйым жұмыс істейді. Биыл атаулы жылы олардың санын 1 миллионға жеткізу көзделіп отыр. Мәжбүрлікпен емес, ақ ниет, адал еңбек, жүрек қалауымен. Шынайы жанашырлық көрсету қазақ халқына тән қасиет. Не нағыз волонтер болудың озық үлгісі деп осыны айтуымыз керек. Жақсылық жасауды жалау еткен жастарға қолдау үзілген емес. Президент пәрменімен жаңа жылдан бастап волонтер студенттер қосымша шәкіртақы ала алады. Не сол ақшаға пән кредиттерін жабуға рұқсат етілген. Мен вакансия дедім, маған студент волонтерлар келеді де, мен студентім, сізде жұмыс жасағымыз келеді. Мен қабылдап алам, ол кісі барып, әртүрлі күнде, немесе бір күнде енді атап өтемін, әртүрлі күнде, әр жерде бар волонтер жасайтын болса, сол кісіге соответственно сағатына байланысты ақша жіберіледі, стипендиясын қосымша. Мысалы, 20 сағат өтесе бір жерде 20 мың теңге, 50 сағат өтесе 50 мың теңге, өзі екі түрі бар, 20 сағаттың 50 сағаты. Бір волонтер жылына 70 сағат сонда студент кредит өте алады. Біз игі іспен айналысу, адамдарға жақсылық жасау көне заманнан келіп жатқан дәстүр, біздің халқымыздың дәстүрі. Сондықтан бұл дәстүр міндетті түрде сақтап қалуымыз керек. Себебі біреуге қол ұшын созып, қолдау көрсету қанымызға сіңген қасиет. Халқымызда осындай береке бірлікке шақыратын асар дәстүрі бар. Бұл ғасырлар бойы құндылығын жоймаған ата салтымыз. Жұмыла көтерген жүк жеңіл дейді біздің халқымыз. Волонтерлік қызметтің басты мақсаты да бірге жұмылып, халыққа қызмет ету. Талдықорғандық Нұрболат Қарабасовтың мүгедектігі жақсылық жасауға кедергі болған жоқ. Оның арбаға таңылғанына 14 жыл, соның 9 жылын 4 қабырғаның ішінде өткізіп алған. Жас пен уақыт таңдамайтын мүгедектіктің салдарынан ешкім қоғамнан тыс қалмаса деген ниетте волонтерлікке кіріскен. Қазір ол өздігінен қозғалуға мүмкіндік беретін құрылғыларды жалға берумен айналысады. Мен өзім жақсылық жасау арқылы өзімнің мүмкіндігімнің шектеусіз екенін ұқтымды. Қазір Алматы облысы және Түркістан облыстарына осы құрылғыларды жалға беріп қызмет көрсетемін. Біздің мақсатымыз осы қол арбада отқан жандар төрт қабырғаның ішіне қамалмай қоғаммен тығыз қатынас жасап өздіктерінен спортқа, киноға, достармен кездесуге жағдай жасау болып саналады.
Еріктілік еріккенің шаруасы емес, оған мемлекеттік қызметкерлер, ұлттық компаниялар, кәсіпкерлер, барлық мемлекеттік орган қызметкерлері белсене кірісуі тиіс. Бұл президент тапсырмасы. Бұл өте керемет бастама. Біз ең біріншіден осы білім саласында осы бастаманы қолдап, ары қарай дамытып жатырмыз қазірдің өзінде. Мынау жаңа мемлекет басшысы айтты ғой. Студенттерге тиісті үстемақы беру мәселесі, волонтерлық барлық мектептерде де, колледждерде де, вузда, жоғары оқу орындарында да осы қозғалысты дамыту керек деп. Сондықтан осы жұмысты біз жүргізетін боламыз. Әрине, біздің салада ерекше көмектер қажет. Мысалы, жедел жәрдем болса, ауруханалар да болса, соған біз ерекше тапсырмалар беріп, жергілікті біздің денсаулық сақтау басқармаларға, бас дәрігерлерге осындай бұйрық беріп, осындай мүмкіндіктерді ашуға бүкіл қолдау жасаймыз. Волонтерлар жылының ашылуы, фронт-офистің ұйымдастырылуы науқандық шара емес. Бұл халықтың өмір салтын айналуы тиіс. Материалды ғана емес, рухани әлеуеттің де өсуі еліміздің өркендеуіне мүмкіндік береді. Сондықтан ойы шұқыр әрі дарында азаматтарды барынша қолдауға жет. Ұлы Абайдың қарекет қыл, пайдасы көпке тисін деген ұлыға атты сөзі осындай игі істерге үндейді. Сондықтан біз волонтерлікті кеңінен дәріптеуіміз керек. Береке бірлігімізді арттыратын шараларға бір ел, тұтас ұлт болып атсалысуымыз қажет. Биыл волонтер жылында көптеген ауқымды жобалар қолға алынады. Осы арнайы кеңседе өте маңызды бастамалар жүзеге асады деп сенемін. Мұндай орталықтар еліміздің барлық өңірінде ашылады. Айта кету керек, фронт-офис барлық өңірлердегі жобаларға шолу жасап, бақылап отырады. Жалпы республикадағы еріктілік 7 бағыт бойынша жүргізіледі. Азиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Президент Телерадио кешенінің көмегімен, Нұрсұлтан. Елбасының бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі туралы бастамасы қызу қолдауға ие. Бір жарқын көрінісі Алматы облысында. Бүгін елімізге белгілі бизнесмендер Болат Әбілов пен Ораз Жандосовтар қапшағайлық 30 отбасына тұрғын үй сертификаттарын табыс етті. 8 жетім балаға, 7 мүгедекке, 15 көпбалалы отбасына баспана сатып әперді. Әлжуаз әлеуметті қуантқан Юниверс Күн Қуат Энерджи компаниясы осы азаматтарға тиесілі. Былтыр Қапшағай қаласында күн электр станциясын салғызған болатын. Сол кезде қаланы көркейтуге 250 миллион теңге беруге уәде еткен болатын. Облыс әкімі Амандық Баталовпен кеңесе келе, бұл соманы игі іске жұмсап, үйсіздерге баспана сыйлады. 30 отбасы 150-ге тарта жан, көп жылдар жандарын жеген баспана проблемасынан бір жола құтылды, құтайды, қуанды, қолдарына тұрғын үй сертификаттары тиді. Игіске ықпал еткен Амандық Баталып, беделінің арқасы. Болат Абилов, Ораз Жандосовсынды бизнес өкілдері Қапшағайға инвестиция құйып, 100 мегаватт күн электр станциясын салғантын, шашуына 250 миллион теңге атаған ет сөздерінде тұрды. 30 пәтер сыйлады. Көптен күткен арманым осы өзімнің жеке шаңырағым. Болған. Аллаға тәуба, 7 балам бар. 2008 жылдан бері пәтер жалдап тұрдым ғой. Жеке өзімнің жеке үйім болған жоқ. Бала саны көбейген сайын әрине қиын ғой осындай жағдайда. Бірақ та жеттім. Қиындықпенен жеттім десем де болады. Осындай бізге пәтер беріп қайырымдық көрсетіп отқан азаматтарға, ер азаматтарға мыңда бір алғыс. Алла қалап баспаналы болып отырым. Мына меценат кісілерге рахмет. Осыдан 9 жыл бұрын әкем қайтыс болған. Алланың қалауымен әтеуір үйлі болып отырмын. 2 балам бар. Енді басым деп рахмет айтамын. Тұрғын үй құрылысында Алматы облысы авангард. Жылына 1 миллион шаршы метр тұрғын үй берілмек. Нұрлы жер, бақытты отбасы, 7-20-25 бағдарламалары сеп. Меценаттар көмегі де зор. 2019 жылы аймақ бойынша 200-дей отбасына үй әперді. Кең болсаң, кем болмайсың дейді ғой қазақ. Қандай керемет осындай жігіттердің несі. Істегенісі, мейірімділік деген қандай жақсы. Құтты болсын. Отбасыларымызда арғашан бақыт пен қуаныш болсын. Балдарыңыз жанына неден көргенде жүрегің ауырады. Иә, көздерінен жас шықпасын ешқашан. Жас шықпасын, арғашан бақытты болсын. Осы пәтерлер сіздерге тек қана қуаныш әкелсін, тек қана жақсылық әкелсін.
сіздердің үйіңізде дастархан тек қана тойларға жайылсын. Сертификаттары сыйланған үй Теңіз Тауэрс тұрғын үй кешенінде. 5 қабатты 70 пәтерлі үй. Құрылысы қауырт жүріп жатыр. Мамырда аяқталуы тиіс. Құрылысты біз ноябр айында бастадық. Алла бұйыртса, осы апрельдің аяғында полный сдача жасаймыз деп отырмыз. Үй бір бөлмелі, екі бөлмелі, үш бөлмелі пәтерлер. Объектіде қазір 60 адам жұмыс істеп жатыр. Қазір мынау кладкасы жүріп жатыр, бетоны құйылып жатыр. Сантехника, электрика бәрі параллельно жүріп жатыр. Қапшағай қарқынды өсіп келеді. 2021 жылға дейін 5 қабатты 5 үй салынады. Мәселен, Балсу кешенінде 7-20-25 бойынша 3 үй дайын тұр. Термомакс серіктестігінікі жаңа технологиялы, қабырғалары жеңіл жұқа, құрыш конструкциядан. Үй сапасында гәп жоқ. Жапониялық әдіс тез көтеріледі. Әкім қызығушылық танытты. Бас директоры Айбар Субаловқа жаңа технологиямен Талдықорғанда мұғалімдер мен дәрігерлер үшін үй салуға ұсыныс жасады. Говорил же я, для врачей, давай будем строить дома. Давай с ним заключим договор. Всем врачам, учителям. В Талдыкургане можно. Это... Нет, не только в Талдыкургане. Где нам не хватает? Аулга, Баргандарга. Очень удобно. За сезон можем поставить. Коктем до вас так, где уже крысим. В этом Талдыкургане, давай вот, он пусть начнет. Ага. Мы посчитаем. Но уже не так, что как он на продажу, а пусть мне это сделает для врачей, для учителей. Давай городок сделаем. Хорошо. Сапар соңында әкім Қапшағай қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөліміне соқты. Таяуда 164 миллион теңге бөлгізіп, ғимарат сатып алдыртқан жұмыстарымен танысты. Нысанда 12 ірілі ұсақты ұжым отырады. Қатарында үкіметтік емес ұйымдар да бар. Аймақ басшысы бірнешеуіне кірді, жетістіктерін сұрап білді, жаңа бастамаларға құлшындырды, жан-жақты қолдауға әзірлігін танытты. Гүлжанат Мақұлжанова, Жаслан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Облыстық Нұр Отан партиясы қарқынды ақпараттық идеологияны жандандыруды қолға алды. Ұйыменді бақ өкілдермен бірлесіп, Нұр Отан партиясының 7 серпін атты бағдарламаны желі іске асырмақ. Бұл туралы партия төрағасының бірінші орынбасары Жанболат Жүргенбаев мәлімдеді. Жетісу медиа алаңында ол кадрлық резервтің жасақталғандығы, қоғамдық қабылдау кестесі әзір болғаны жайлы баяндады. Сонымен қатар өңірлерді дамытудың 5 жылдық жоспары қарастырылып жатқандығын айтты. Жалпы жобаны іске асыру экономика және бюджетті жобалау басқармасы мен аудандық әкімдіктермен бірлесіп жүзеге асырылмақ. Яғни бастама арқылы аймақтардағы түйткілді мәселелер мерзімінен бұрын шешіледі. Бұл бағыт бойынша партия жанынан арнайы ардагерлер қауымдастығы құрылды. Ардагерлер қауымдастығы республикамызда осы Алматы облысы бірінші рет болып құрып отырмыз. 1999 жылдан бері партиямыздың құрылғанынан бастап сол партияда қызмет істеп, партияның қатарында болып, бүгінгі таңда зейнетке шығып отқан, бүгінгі таңда біздің белсенді ардагерлеріміз, аға апаларымыз сол кісілердің құрамынан бұл қоғамдастық құрылып отыр. Ол қоғамдастық бұл кісілер өздерінің ережелерін бекітті. Ардагерлерді ардақтайық. Нұр Отан партиясының жобасы аясында облыс еріктілері өңір ардагерлерімен бірлескен жұмыстарды күшейтпек. Оған Жас Отан жастар қанатының 1000-ға жуық еріктісі тартылады. Волонтерлар жыл бойы Ұлы Отан соғыс ардагерлеріне қолғабыс етеді. Яғни үй жұмыстарына көмектеседі және мәдени шаралардың ұйымдастырылуына ұйытқы болады. Атқарлар жұмыстар облыстық ардагерлер кеңесі мен Жас Отан жастар қанаты облыстық филиалы арасында жасақталған меморандум аясында жүзеге асырылады. Жоспар бойынша қос тарап 700-ден аса соғыс ардагері мен тыл еңбеккерлеріне көмектесуге ниетті. Мәселен, үйлерді және оған іргелес аумақтарды тазартумен қатар еріктілер қарт адамдарды азық-түлікпен және қажетті дәрі-дәрмекпен қамтамасыз етеді. Қазіргі уақытта Алматы облысында 69 ардагер мен 10 мыңға жуық тыл еңбеккері бар. Бүгінгі күнге дейін біз еріктілер жылы аясында облыстық төтенше жағдайлар департаментімен бірлескен өзара ынтымақтастық меморандумға қол қойдық және ардагерлер ұйымымен алғашқы жастар ұйымы ретінде бүгін қол қойып отырмыз. Алдағы уақытта мемлекеттік мекемелермен және құқық қорғау органдарымен бірқатар меморандумға қол қою жоспарда бар.
Қазір жетсу өңірінде 2000-ға жуық ауған соғыс ардагері бар. Оның 200-ден астамы Талдорған қаласында тұрады. Бұл ауған жерінен кеңес әскерінің шығарылғанына 31 жыл. Атаулы күнге орай облыстың әр өңірінде ауқымды шаралар өтіп жатыр. Бірі облыс орталығындағы нөмірі 13-ші орта мектеп оқушылары ұйымдастырған мерекелік кеш. Онда тәуелсіздік жолында күрескен батырлардың ерлігі ұлықталып, майдангерлерге құрмет көрсетілді. Оқушылар концерттік бағдарламасын ұсынды. Қан майданда көз жұмған сарбаздарды үнсіздікпен еске алып, әскери патриоттық әндер орындалды. Айта кетейік, Алматы облысынан Ауғанға 3700 азамат аттанған. Оның 173-і ерлікпен қаза болып, тағы екеуі із-түзсіз жоғалған. Кеңес әскерлерінің ауған жерінен шығарылғанына 31 жыл толуына байланысты біз 13-ші орта мектеп осындай концерт ұйымдастырып жатырмыз. Яғни бұл концертте біздің кішкентай жасөспірімдерге, біздің артымыздан келе жатқан жас ұрпақтарға өздерінің осы патриоттық сезімге өздерінің қызығушылығын, рухын ояту үшін ұйымдастырып жатқан концерт. Абай Құнанбаев Алматы облысында туған. Қазір Ескелді аудандағы Бақтыбай ауылында тұрады. Мал шаруашылығымен айналысады. Ара тұра өлеңде жазады. 21-ші ғасырдың Абаймен тілшіміз Айзада Оразалы сұхбаттасып қайтты. Айналама қарасам қалың орман, айнымайды бір жер темір тұрдан. Қадіріңді білмеппіз беу туған жер, атыңнан айналайын Талдорған. Бұл жолдардың авторы Абай Құнанбаев, бас ақынның аттасы. Мұны 48 жыл бұрын әскерде жүргенде жазыпты. Қазір де құр отырмайды. Шабыт келсе шимайлап, тіл ұшына келгенін түртіп қояды. Ерекше есімді азамат 1962 жылы Көксу ауданы Қапалда туған. Бүгінде Бақтыбай ауылында тұрады. Абайдай асқақ адамның атын арқалау асқан мәртебе, үлкен жауапкершілік дейді ол. Енді Абайдың атын арқалаған ой емес. Мектеп қабырғасында жүргенде, балармен ойнағанда, кішкене бұзықты жасық болсаң, мұғалімдер атың Абай емес, пәмелең Құнанбай емес, сені ұят емес пе деп кішкене көп жерде тежейді. Енді өзімді тежелесің қанша дегенмен, сөйтіп өстік ауылдан. Ескелділік Құнанбаев осылайша бала күнінен ерекше назарға ілігіп өсіпті. Сондықтан үйде де түзде де өзін атына лайық ұстауға тырысқан. Сонымен қатар хәкім есімінің пайдасы деген сәттерін де күліп еске алады. Машина мен аңыратып келесің бір гайшын тоқтатып алды, скорость көбейіп кетті ғой енді. Сосын паспортыма қарайды, маған қарайды. Ой, шын Абай Құнанбаевсыз ба деймін, мен көріп тұрсың ғой дедім. Ойбай аға, онда сіз жүре беріңіз, мен өмірімде мен осындай адамды бір жерде көріппін дедім. Сосын мен айттым, айналайын, рахмет, сен мені сыйлап тұрған жоқсың, сен Абайды сыйлап тұрсың. Абай арқылы бүкіл қазақ поэзиясын сыйлап тұрсың енді. Сен нағыз азамат екенсің, білімді екенсің, рахмет дедім. Ал Абайдың шүкіміні болса, жолдасының алғырлығын алға тартады. Хадиша Құнанбаева болашақ жарын бала кезден біледі. Биыл отауласқандарына 35 жыл толыпты. Бірінші класстан бастап, 11-ші класқа дейін бір мектепте оқыдық, бірге оқыдық, бір ауылда өстік, бірге жүрдік. Балалық шағымыз бірге өтті. Абай Құнанбаев бұл мектепте жаңа өзі айтып жатыр ғой, өте алғыр болды. Мектепті өте жақсы бітірді. Жаңағы мұғалімдердің айтқанын мұғалімнен бұрын айтып отыратын. Қазір оны басқалардан көрмесем де осы өзім немерелерімнен көрем. Оның Абайдың алғырлығы осы немерелерімізге барып жоғып. Бүгінде Абай Құнанбаевтың 3 баласынан 7 немересі бар. Олардың әрқайсысы бас ақын өлеңдерін судыратып жатқайтады. Мұның бәрі ұрпақ тәрбиесінде ұлы ойшыл мұрасын үлгі етудің нәтижесі болса керек. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге. Әкеміз енді өмірлік ұстазымыз, жақсы тәрбиелеп өсірді деп ойлаймын. Көпшілі бол деп осы Абай атамыздың тақпақтарын мен ақ тәрбиелеп өсірді. Жалпы әкемнен дарыған шығар, анандай ұсақ түйек тақпақтарды өзімізде шығарып аламыз. Ұйқасқа жақсы келеді. Ондай қиын емес енді тақпақ шығарған, бірақ енді Абай атамыздай алып тұлға болу қиындау. Қазақстан Республикасы әділет министрлігі Ахат басқармасының мәліметінше елімізде Абай атын еленген 18232 қазақстандық тұрады. Олардың 2062-сі Алматы облысында тіркелген. Бүгінде ең үлкен Абай 92 жаста болса, кішісінің туғанына небәрі бір ай болыпты. Ол 2020 жылы 20 қаңтарда Сарыағаш қаласында дүниеге келген. Сондай-ақ соңғы 10 жылда ата-аналар балаларына хәкім есімін 2470 рет таңдаған. Оның 40-қа жуығы Талдықорған қаласының тұрғыны.
Хакім құрметіне аталғандар атымды абай қойған соң қайтып надан болайын деп ұрандайды. Он сұрас, ардақындай болмаса да асыл азаматқа ұқсап бағатын талап тұрпақ тәрбиеленіп келеді. Айзада Оразалы, Ерлан Азамбай, Жетісу телеарнасы. Ұлы ақын Абай Құнанбайұлының 175 жылдық мерейтойы Түркияда салтанатты түрде ашылды. Ал Шығыс Африкада зиянкестер қаптап, төтенше жағдай жарияланды. Кезек Жахан жаңалықтар топтамасында. Түркияда Абай Құнанбайұлының 175 жылдық мерейтойы салтанатты түрде ашылды. Ұлы ақынның шығармашылығына арналған кешке Түріктің белді саясаткерлері, қоғам қайраткерлері мен елде тіркелген дипломатиялық миссия өкілдері қатысты. Шарада түбі бір түркі жұртының танымал жұлдыздары мен жез таңдай әншілері Абайдың танымал романстарын орындады. Бұл қатарда еліміздің күміс көмей әншілері де ұлы ақын әндерін ықыласпен орындап, көрермендерді қуантты. Шығыс Африкада шегірткелер қаптады. Зиянкестер шабуылынан әсіресе құрлықтағы 5 мемлекет қиналып отыр. Кейбір елдерде тіпті төтенше жағдай жарияланды. Мәселен, қанаттылар жаңа көктеп келе жатқан егіс алқаптарын отап жатыр. Салдарынан жергілікті дихандар орасан зор шығынға батуда. Белгілі болғандай, олар алдымен Йеменде пайда болған. Мамандар дер кезінде жәндіктерге қарсы у себіп үлгермегендіктен шегірткелер өзге елдерге тез тарап кеткен. Бразилияның Сан-Паулу қаласының тұрғындарын су тасқыны әбігерге салды. Аймақта толасы жауған жаңбыр шелектеп қойып, шаһарды су басқан. Тасқынан көптеген жол су астында қалып, көлік қатынасы тұралаған. Сондай-ақ аймақта 40 мектеп уақытша жабылды. Сарсанға салынған тұрғындар үйлерінен шыға алмай әлек. Әзірге табиғат апатынан жапа шеккендер туралы ақпар жоқ. Топтаманы ғалымдар ақпараттармен дайындаған Елдана Серікбайқызы, Жетісу телеарнасы. Хабарым жалғастырамыз. Елден алыста жүрген қазақтарды қолдау егіз. Жетсу жеріне жылына орташа есеппен шетелден 10 мың адам көшіп келеді. Оларды республикаға бейіндеу үшін дүниежүзі қазақтарының қауымдастығы жұмыс істейді. Бірі Талдықорғанда орналасқан. Мамандар облыстық достық үйінде тұрғындармен кездесті. Бұл ұйым өзге мемлекеттегі қандастарымызға қажетті көмек береді. Ал қайта елге оралғандарды Қазақстан республикасы азаматтығын алуға, жұмысқа орналастыруға, баспанасыздарға уақытша үй тауып беруге атсалысады. Елбасы тапсырмасымен 2018 жылы құрылған қауымдастық еліміздің 10 облысында қолдау орталығын ашты. Онда күніне 2000 адамды қабылдайды. Халықтың көкейтесті сауалдары тыңдалып, мүмкіндігінше мәселесін шешіп береді. Мұнда бөлек қазір мәдениетке көңіл бөлініп отыр. Еуропа жақта, алыс ақыштың өзінде қазақтар өте көп. Қазақтар деп қана жіктемейміз, қазақстандықтар деп те айтамыз. Көшіп барған азаматтар бар, бизнесте, мәдениет саласында. Қалай жаңа биіктерге жеткен азаматтар бар. Біз оларды мақтан тұтамыз, және де қазақ мәдени орталығын қолдаумен айналысамыз. Алматы облысының дарынды балаларға арналған спорт мектеп-интернаты өткен жылды табысты аяқтады. Республика бойынша өзі сияқты спорттық орталықтар арасында екінші орыннан көрінді. Жерлестеріміз жаңа жылды да нәтижелі бастады. Қаңтар айында бокс, ауыр атлетика, садақ ату, грек-рим және еркін күрестен ұйымдастырылған түрлі деңгейдегі жарыстарда 40 медаль жеңіп алды. Оның жартысы алтын. Осыған байланысты мектеп басшылығы арнайы мерекелік жиын өткізіп, жүлдегер оқушыларға құрмет көрсетті. Жас спортшылардың ендігі мақсаты алда өтетін Азия чемпионаты мен әлем біріншілігінде топ жарып, ел намысын лайықты қорғау. Турнир өте жақсы деңгейде өтті. 5-6 мемлекет қатысты, сырт шеттерден және Қазақстанның іші қатысты. Және финалда Атыраудың баласы мен сен өте жақсы бала, мықты бала. Енді ағайымның айтуымен жақсы бой көрсетіп, жеңіске жеттім. Енді Алла қаласа алда тағы 4-5 жарыс бар, соған өзінің тренерім Есен Демен дайындап жатыр. Жақсы майда Спартакияда болады, соған жақсылап дайындалып, жақсы нәтиже көрсетуге тырысамын. Кеген ауданда спорттық сауықтыру кешені ашылды. Мекеме бір күнде 800-ге тарта баланы қабылдауға қауқарлы. Заманауи құрылғылармен жабдықталып, 8 залға шақталып бөлінген. 600 миллионнан аса қаржыға салынған жаңа ғимараттың салтанатты ашылуына тілшіміз де куә болып қайтты. Спорт
спорттық сауықтыру кешенінің ашылуына белгілі спорт майталмандары аудан тұрғындары көптеп жиылды. Аймаққа кіре берер қақпада бой көтерген ғимарат еңселі. Аймаққа көрік беріп тұр, екі қабаттан тұрады. Нысанда күрес пен бокс залы, волейбол, баскетбол алаңдары орналасқан. Бізге осындай спорт школы ашып бергендеріне рахмет. Бұрын біз бұндай жерде дайындалған жоқпыз. Мен осындай спорт школы жаттығы жүргенде қатты қуанамын. Бұл жердің тәжірибесі мол, және көп деген алаңдары бар. Жаттығуға мүмкіндік өте көп. Мен 7 жастан бері қатысып келемін. Ол кезде мектептің залында істедік. Қазір бұнда үлкен зал болды. Оған қатты қуаныштымын. Спорт мектебі облыс әкімі Амандық Баталовтың қолдауымен тұрғызылды. Құрылысына бюджеттен 621 миллион теңге қаржы бөлінген. Тәулігіне 2700 мыңға тарта адамды қабылдауға қауқарлы. Яғни кейінге қарасты 12 ауылдық округтің жасөспірімдері мұнда тегін шынығы алады. Қазір таңда бұл жерде 8 спорт түрі бар. 8 спорт түрінің ішінде волейбол бар, баскетбол бар, футбол бар, және де бокс бар. Грек-рим күресі бар, дзюдо күресі бар, қазақша күресі бар, тоғызқұмалақ бар. Тек қана жасөспірім балаларға арналған, ал кешкі уақытта ауылдың тұрғындары келіп жасаса болады. Жалпы келгенде бұрын-соңды мұндай спорт мектебі болмаған. Орталық аумағында сонымен қатар 50-ге тарта спортшыға арналған футбол алаңы да салынған. Жалпы ауданында 10 мыңға тарта спортпен шұғылданатын тұрғын бар. Олар аймақ халқының 30% құрап отыр. Амина Құдайберген, Ерболат Антелов, Жетісу арнасы. Бүгінге келтірген ақпараттар легі осындай болды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар.